сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздік тақырыбын әрі қарай жалғастырамыз өткен сабақта мен оқылығын менен есептер көрсеткен болатынмын енді алдамұратова аптарлығында оқылықтан в және с деңгейіндегі есептерден шығарып көрсететін болам. қазір 951-ші есеп теңсіздіктерді шешіңдер дейді шы есеп бізге бөлшек түрінде берілген мінекей біздің теңсіздігіміз мына тұрғыда қарап отырмыз бізде бөлшек мен сіздерге мына есептің шығару жолын ұсынамын де теңдеу болсын теңсіздік болсын бөлшек түрінде берілсе оның бөлімінен құтылуға тырысу керек қазір 6, 2, 3 деген бөлшектің бөлімдегі сандар бар осы үшеуі үшін бізде ортақ бөлім алты болады иә сондықтан алтыға ортақ бөлім келген кезде X қа 6 алтыдан келет және үшке ден. осы ортақ бөлім келтіргеннен кейін бөлімдері түсіп қалады бірден жаза береміз X плюс үш үлкен алты икс минус екі әрі қарай теңсіздікті шешу ретменен белгісіздерді теңсіздіктің оң жағына таңбасын ауыстырып жазып отырамыз және минус 2, минус 3 түрінде оң жақтағы сандар шығады. Әр қарай, x, минус 6x-тен бізде минус 5x қалады. Үлкен, минус 2 мен минус 3-тен минус 5 болады. Нәр жерде, ә, бірден біз 5x күші, плюс 5-тен деп, теңсіздікті минус 1-ге көбейтіп, бірден теңсіздіктің бағытын өзгертіп алайық иә мына жерге минус бір деп жазып қояйын көбейттік деп әрі қарай X кіші бесті беске бөлеміз бір демек мына теңсіздіктің жауабы бізде x минус шексіздіктен бірге дейінгі аралық берілген теңсіздіктің жауабы болып табылады келесі есеп дәл осыған ұқсас онда да ортақ бөлімге келтіреміз тоғыз жүз елу екінші есеп алтыншысын көрсетейін бұнда да қазір қосудың көбейтуге қарағанда үлестірділік заң қасиеті бойынша біз жақшаның алдындағы бестен үшпен жақшаның ішіндегі өрнектерді көбейтіп аламыз иә минус үш бес бестен үш көбейту үштен екі теңсіздіктің сол жағын сол күйінше көшіреміз, әрі қарай қысқартамыз. Мекен 5 пен 5 қысқарады, бізде сонда 3 оға алады, 3 пен 3 қысқарады, 5-тен 2 болады. Я? Ал 5-тен 2-ні 10-тық бөлшекке айналдырсақ, 0 бүтін 10-нан 4 болады. Әрі қарай О плюс 7 бүтін 10-нан 6. Әрі қарай белгісіз 3 О және мен О-ды, Минус таңба мен сол жаққа шығарамыз. 7 бүтін ноль бүтін оннан төрт плюс таңбамен теңсіздіктің оң жағына шығады үш у азайту у бізде қалады екі у кіші сегізден болады әрі қарай у кіші сегізді екіге бөлеміз төрт демек біздегі жауап минус шексіздіктен төртке дейін төртке жай жақша келесі есеп енді 952-ші есепте мен жа, жалпы түрде айтып кетейін бірақ шығару жолын көрсетпеймін мына жерге тек айтып кетейін қандай теңсіздікті шығаратындарыңды тоғыз 953, елу үш бөлшектің қандай мәнінде бөлшектер дұрыс болады дейді демек бізге дұрыс ә, бөлшек берілген алымында 9 плюс 2 бөлімінде 5 деп егер бөлшек дұрыс болу үшін қан кезде дұрыс болады егер алымы бөлімінен кіші болса иә олай болатын болса біз мына теңсіздікті шешуіміз керек алымындағы ақсан кіші болу керек бөлімінен. Мінекі әрі қарай мына теңсіздіктің жауабын жаза қоямыз иә 2x кіші 5-9 әрі қарай 2x кіші -4-тен x кіші 9 әрі қарай 2x ек кіші минус 4тен X кіші минус 2-ден. Яғни, минус 6 минус 2-ке дейін. Егер де бұрыс бөлшек -бұр десе, онда бізде алымы үлкен бөлімден деген теңсіздікті шығарамыз. Келесі біздегі есеп 955-ші есеп. Тік 4 бұрыштың ұзындығы 10 см дейді. Мәне жерге біз тік 4 бұрыш салып қойайық. Ұзындығы 11 см дейді. Ені бізде белгісіз балдар, x деп оның периметрі дейді мына тіктөртбұрыштың периметрі қабырғасы 8 сантиметр квадраттың мына жерде квадрат бар оның қабырғасы 8 сантиметр енді ол квадрат болғандықтан барлық қабырғасы да сегіз сантиметр болады қабырғасы 8 сантиметр болатын квадраттың периметрінен кем дейді яғни мына периметр табатын болсақ сегізді төртке көбейтеміз сонда бізде неше болады 32. яғни мына квадраттың периметрінен кіші болу керек кем болу керек Сон, сол кезде мынаның ені қанша болады соны жазыңдар дейді ал біз алдыменен а қабырғасы в қабырғасы болған да, жағдайдағы тіктөртбұрыштың периметрінің формуласын білеміз иә а плюс в көбейту 2. мінекей осындағы а ның орнында бізде 11 тұр плюс и мына в ның орнында x тұр оны көбейтеміз екіге осы периметр дейді мінекей мына тік төртбұрыштың периметрі мына шаршының периметрінен кем болу керек дейді сол кезде мына икстің орнына қандай сан қойғанда осы периметрден кем болып отырады дейді әрі қарай он бір мен екіні көбейтеміз жиырма екі плюс екі мен иксті көбейтеміз екі икс кіші отыз екіден әрі қарай екі икс кіші 32 минус 22-ні теңсіздіктің оң жағына минус таңбамен өткіземіз. Сол кезде 32-ден 22 алсақ 10 қалады. Екі әрі қарай күші 10-ды 2-ке бөлсек 5. Енді балалар өш жерде мұнаны ескертейін. Егер де мұнанда геометриялық деп айтамыз қой, түрдегі есеп берілмеген кезде бұның жауабы минус шексіздіктен минус 5-ке дейін деп көрсетуге болады. Бірақ бізде ұзындық өлшемдері теріс сан болмайды және нөлге тең болмайды олай болатын болса біз шектеу қоямыз берілген жауап нөлден нөлдің оң жағынан басталады ғой иә нөлден беске дейінгі араптар. яғни бестен кіші сандарды қойған кезде мына берілген теңсіздігіміздің жауабы болады екен демек ені бестен кіші болады екен келесі с деңгейдегі 960-шы есеп мына бізде қос теңсіздік түрінде беріліп тұр бұндай жағдайда есепті қалай шығарамыз қазір мен біртіндеп сатылап жайлап түсіндірейін алдыменен мына 2x плюс 3 деген ортасында тұрған өрнектен бастаймыз екі икстің қасында тұр қосылып тұрса да азайтылып тұрса да қандай сан бар содан бастаймыз мына жерде плюс үш тұрса демек біз соған қарама қарсы сан минус үшті аламыз ал егер минус үш болса плюс үш қандай сан болса да соған қарама қарсы мен жұмыс жасаймыз ол деген не деген сөз осы екі икс плюс үштің осы үшке қарама қарсы санды теңсіздіктің мінекей оң жағына да сол жағына да мінекей мына тұрғыда жазамыз яғни үш жерге де жаздық көрдіңдер ғой минус үш минус үш минус үш әрі қарай мына минус үш пен плюс үш жойылып кетеді сол үшін біз қосып отырмыз қарама қарсы санды сонда бізде екі икс қалады кішіне тең үлкеніне тең әрі қарай он бірден үш алсақ бізде қанша қалады сегіз қалады иә жетіден үш алсақ төрт қалады енді x-тің алдындағы коэффициент 2-ден құтыламыз. Ол деген сөз 2-ге бөлеміз. 3-еуінде 2-ге бөліп шығамыз. Сол кезде икстің 2-ні 2-ге бөлсен 1, икстің өзі қалады. 8-ді 2-ге бөлсен 4 шығады. 4 ті 2-ге бөлсен 2 шығады. Сонда біздің шауабымыз 2-мен 4-тің арасы. Яғни 2 және 4-тің неке. Мұна кесінді берілген біздегі қос тенгсіздіктің бұл біздегі біріншісі келесі осы 962-ші есепті қарастырайық Бізге енді ол бөлшек түрінде берілген енді мына жерде де көріп отырмыз берілген теңсіздікті жаңа алдында есепте көрсеткен бөлімі екі үш алты мынау да соған сәйкес келіп тұр екен ортақ бөлімге келтіріп бөлімнен құтыламыз әрі қарай мына бөлшектің алымында бір емес бірнеше өрнек тұрса балалар біз жақшамен жазып үйренейік мына санды жазып аламыз да мына алымдағы өрнекті жақшамен жазамыз өйткені бізге қазір жақшаны ашып көбейткен кезде қателесіп кетпес үшін таңбадан қателесіп ал мына жерге жақшаның керегі жоқ былай жаза беруге болады әрі қарай 6x минус мына жерде де біз былай жасайық бірге көбейтіліп тұр ғой егер мына жердегі таңба бөлшектің алдында плюс болса жақшаның қажет жоқ ал минус болғандықтан мен жақшаны алып жазам қазір бізге ол жақша мына алымдағы өрнектің таңбасына әсер етеді әрі қарай үш тоғызың жиырма жеті минус үш бес он минус екі төртің сегіз икс кіші алты икс минус енді мына жердегі жақшаны ашамыз ғой сонда 3 икс және плюс 1 болады. Әр қыры енді біз не жасаймыз? X-тарды теңсіздіктің сол жағына жинаймыз, сандарды екінші жағына жинаймыз. Демек бізде 15x минус 8x. Мына жерде бұл жасап жіберейікші балалар. 6x-тан 3x-ті алсақ, 3x қалады ғой. 3x қалады, сосын ол 3x теңсіздіктің сол жағына минус 3x болып көшеді, е? Әрі қарай, не қалды бізде? Минус 27 және плюс 1. Әрі қарай кеттік. Енді біз бұлай жасаймыз. Мына орнектерді ақшамдап жазайық. 15 x таңбасы минус, 8 x таңбасы минус. Сонда бізде 3 x де таңбасы минус. 8x пен 3x бізде 11 болады. 11x болады ой. 11x, 11x-қа x қосам. сонда бізде 26x минус таңбамен, Кеттік. Әрі қарай теңсіздіктің сол жағында не көріп тұрмыз? -26 енді екі жағында да минус бірге көбейтіп жіберсек 26 x үлкен 26 деген бізде теңсіздік шат. бұдан әрі қарай X үлкен бірден демек бұл есептің жауабы бірден плюс шексіздікке дейін екен Неке құрметті оқушылар біз бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздік тақырыбына есептер шығардық осыны қалай шығару жолын көрдік келесі сабағымыз енді біздің бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйесі деген сәл күрделірек бірақ қызықты тақырыпты өтетін боламыз біздің сабақтарымыз ұнаса сіздерге біздің арнамызға тіркеліп өздеріңнің пікірлеріңді қалдырыңдар келесі сабақта кездескенше